Сәлеметсіздер ме? 11 сынып мектеп бітіруші жас түлектер каналыма қош келдіңіздер. БЖБ-ТЖБ-ларыңызды жақсы балмен тапсырған боларсыздар. Енді сіздерге емтиханға дайындық басталды. Жалпы мектептерде барлық алдыңғы видеоларында мен билеттердің салған болатынмын. 30 билеттің жауабын салдым. Енді бүгін мен сіздерге 31-ден 60-шы билетке дейін жауаптарын айтатын боламын. Билетке қалай дайындалып жатсыздар, маған комментарий бөліміне жазып кетсеңіздер болады. Бұл сіздердің ұсыныстарыңыз бойынша екінші видео шығарып отырмын. Сіздер бүткіл билеттердің жауаптарын дәптеріңізге жазып алыңыздар, дайындалуға жеңіл болады. Ал енді кеттік. Қазақ мемлекеттің кеңестік түрін сипаттаңыз, яғни қазақ халқы Ресей империясы құлағаннан кейін алғаш рет 1920 жылы 26 тамызда жаңадан құрылған Қырғыз КСР автономиялық кеңестік федеративтік социалистік республиканың құрамына кірді. Жаңадан құрылған автономиялық республиканың астанасы Орынбор қаласы болды. 1924-25 жылдары Орта Азияда ұлттық мемлекеттік межелеу орын алып, 1925 жылғы маусымда РЦФЦР бағынысындағы қазақ халқы барлық аумақтар біртұтас автономиялық қазақ АССР не біріктірілді. 1929 жылдың астананы Қызылордадан Алматыны қаласына көшірді. Қазақ АССР 1930 жылдан ақпан айында қазақ АССР деп атала бастады. Сол жылы РЦФЦР құрамына шығарылып, қазақ СССР деп аталатын отандық республика мәртебесіне ие болды. Республика кеңес республикасы ретінде 1991 жылдың 90-ына дейін, яғни Қазақстан республикасы тәуелсіз біртұтас қазақ мемлекеті болып жарияланғанға дейінгі КСРО құрамында болды. Жалпы оқушылар, біз өткенгі алдыңғы видеоларда терминдерге анықтама берсек, енді біз екінші сұрағы бойынша талдау жасап жатырмыз. Ары-қарай 32-ші сұрақ. 19-20 ғасырдың басында Қазақстан аумағында жұмыс істеген білім беретін оқу орындарының ерекшеліктерін сипаттаңыздар дейді. Яғни 19-20 ғасырдың басында Қазақстанда халық білімі екі бағыт бойынша дамыды. Бірінші діни және зайырлы болды. 19-ші ғасырдың ортасына дейін қазақ балаларын оқыту мұсылмандық мектептер мен медреселер жүзеге асырылды. Мұғалімнің функцияларын негізінен мола атқарды. Оқыту ата-аналардың қаражаты есебінен жүргізілді. Мұсылман мектептеріне негізінен ұлдар қатысты. Мектеп бітіргеннен кейін ата-аналар балаларын Уфадағы Ғалия, Орынбордағы Осаяни, Троицтегі Расуля сияқты танымал медреселерге жіберді. Медреселер халық арасында өте танымал болды. Олар молдалар мен мектеп оқушыларын дайындады. Оқу мерзімі 3 жылдан 4 жылға дейін болды. Ислам бойынша бастауыш білімнен басқа медресе оқушылары философия, химия, математика, медицина, тарих, география, лингвистика және де астрономия пәндерінен білім алды. Діни оқу орындарының басты функцияларының бірі бұл жастарға жоғарғы моральдық принциптер мен гуманизмді тәрбиелеу болды. 1870 жылдан бастап патша үкіметінің бастамасымен медреселерде міндетті түрде орыс тілінің негіздері оқытылған. 33-ші сұрақ. Ботай мәдениетінің ерекшеліктерін сипаттаңыз. Яғни ботай мәдениеті бұл энолит дәуіріндегі солтүстік Қазақстанды мекендеген тайпалар мәдениеті. Өмір сүру уақыты, яғни біздің заманымызға дейінгі 5-4 ғасырларда өтті. Ботай мәдениеті елге адамның алғаш рет жылқыны қолға үйреткендігін әлемге әйгілі. Негізгі кәсібі жылқы шаруашылығы, аңшылық және балық аулау болды. Зерттеушілер бойынша жылқы шаруашылығын айналысатын ботайлықтар бие сүтінен қымыз жасай білген. Ботай мәдениетте тас құралдарының дамыған индустриясы тән болды. Ерекшеліктерге тоқталсақ, жылқылардың төменгі жақтарының сүйектерінен жасалған орақтар, жер қазу құралдарын, ағаш өңдеу құралдары, инелер, шілтер және басқа да тоқу құралдары. Бұл шаруашылықтың дағдыларының және де үй қолөнерінің дамыған жүйесінің болуынан көрсетеді. Соған қоса ұжымдық жерлеу өз кезегінде 3-4 шағын отбасыдан тұратын отбасылық шаруашылық қауымдастықтарының бөлуі мүмкін екенін растайды. Арай 34-ші сұрақ. Ақорда мен Қазақ хандығының тарихи сабақтастығын анықтаңыз деп тұр. Яғни Ақордада феодалдық басқару жүйесінде хан феодалдар болды. Әскери қызметтер мен шаруалардың салықтары алынды. Қазақ мемлекеттілігі ру тайпалық жүйемен біріккен аумақтың биліктік және халықтың бірлігіне негізделген. Қазақ қоғамы саяси билікті хан билер, құрылтай ұлыстардың көмегімен басқарылды.
Екі мемлекетте көшпелілігімен мал шаруашылығымен көптеп айналысқан, қолөнермен сауда қатынасы дамыды. Ақ орданың үлкен аумағы қазақтардың этникалық аумағы да қазақ ханының мемлекеті болашағы да болды. Сондықтан Ақ орда алғашқы қазақ мемлекеті болып саналады. 35-ші сұрақ. Қазақстанның киелі ескерткіштерін сипаттаңыз. Яғни біздің Қазақстандағы киелі жерлеріне діни ғибарат орындары, Әзірет Сұлтан, тарихи мәдени қорық мұражайы, Қожа Ахмет Яссауи кесенелері, Арыстан Баб, Бекет Ата кешені сияқты ұлттық мақтаныш орындарын жатқызуға болады. Екінші мысалға Баянауыл мен Шығыс Қазақстан облысындағы үңгірлер, Алатау таулары, Алтайдағы Белуха тауы, Ұлытау бұл қасиетті орындар тарихи мақтаныш. Сондай-ақ Қазақ хандығының ірі орта ғасыр қалалары мен астаналары Сығанақ, Отырар, Сауран Сарайшық, Тараз бір ескерткішке тоқталсақ, онда Бабаджа Хатун кесенесі, яғни 10-15 ғасырдағы Айша бибіге арналған кесеннің құрылысы туралы аңыздармен байланысты. Аңыз бойынша Айша бибі қайтыс болғаннан кейін оның күтушісі Бабаджа Хатун оның қамқоршысы болады. Ал қайтыс болғаннан кейін оның қызының кесенесін 20 қадам жерге жерлейді. Адал әйел үшін арнайы кесене тұрғызып, оны Бабаджа Хатун кесенесі деп атайды. Бұл екі ғимарат қажылық жасайтын мұсылмандар үшін керемет ескерткіштер мен қасиетті орын. Бүгінгі кесенеге әйелдер ерзайыптылық, бақыт пен ұрпақ сұрап келеді. Ары қарай 36-шы сұрақ. Көшпенді киіз үй құрылысының ерекшеліктерін сипаттаңыз. Неге қазақтар киіз үйдің қоныс тәрізі емес жарты шар тәрізі түрі тартылған түсіндіріңіз? Жалпы киіз үйдің ерекшелігі ол жарық пен желдетуді оңай реттеуге мүмкіндік береді. Түтін ашық шаңырақ ортасында торлы шеңбір күмбес саңылау арқылы бөлмені толтырмай шығады. Сондай-ақ ол күнді жарық беру қызметін етеді, ал түнде ол жылуды сақтауға мүмкіндік беретін. Сондықтан да оған аппақ киіз жабады. Ақ басқан түске қарағанда күн сәулесін жақсы шағылыстырып жылуы аз сіңіреді. Осындай тұрғын үйлердің басқа түрлерімен салыстырғанда ол дауыл желдерден жаңбырға және қардың шөгілдерінен төтеп беруге мүмкіндік беретін шар күмбезді шатырдың құрылымына ие. Ары қарай 18-ші 20-шы ғасыр басында Қазақстан халқының этникалық құрамын өзгерту үдерісіндегі негізгі этникалық топтар сипаттаңыз. Яғни 18-20 ғасырдың бас кезінде Қазақстанның байырғы халық өлкесінің басым көпшілігі құрады. 1897 жылы Қазақстанда барлығы 4147,7 мың адам тұрған болса, соның 80% жуығы қазақтар дейді. Халықтың қалың бөлігі қазақтар қоныс аударған орыс шаруалары, сондай-ақ ұйғыр, дүнген, татар, өзбек, басқа да этностық топтар құрады. Қазақстанға алғаш болып келгендер казактар мен әскери шенді орыстар болды. Олар шекара шебіндегі әскери бекіністер мен станцияларда тұрды. Кейін Қазақстанда отарлау әрекеті күшейген кезде казак әлеуметтік тобына қоныс аударып келгенге шаруалар мен меншандар, солдаттар да қабылданды. Украиндықтардың алғашқы тобы Қазақстан аумағында 18-ші ғасырдың екінші жартысындағы пайда болды. Олар негізінен ұлт азаттық қозғалыстарының қатынастары дейді. Беларусьтар Қазақстан аумағында Беларусьеде 1863-64 жылдары Калиновский бастаған көтеріліс қатыгездікпен басылғаннан кейін келді. Ол кезде Беларусьеден шет аймаққа 12 мыңнан астам адам жер аударылған болатын. Солардың кейбір топтары Қазақстанның солтүстік аумағын қоныс етіп орналасып қалған. Кейін Салиппенің аграрлық реформасы негізінде көптеген Беларусь Қазақстанның селолдық жерлеріне қоныс аударды. Беларусьтардың негізгі кәсібі егіншілік. Қазақ 42-ші сұрақ. Қазақ қоғамының ру тайпалық құрылымын сипаттаңыз. Яғни Қазақстанның жүзгі тайпалары тарихи, географиялық, экономикалық және саяси жағдайларына байланысты үш негізгі этникалық шаруашылық топқа бөлінді. Олар ұлы, орта және кіші жүз. Әрбір жүздің тайпалары жалпы шаруашылық мүдделер негізінде топтасқан. Өз шекарасында экономикалық жағынан оқшауланған. Олардың тілі, материалдық тұрмыс мәдениеті жөніндегі басқа жүздердің тайпаларымен ешбір айырмашылығы болған жоқ. 15-ші ғасырдың қарсаңында бұл тайпалар түрік тектес халық болып топтасты да кейінірек қазақ деген этникалық ортақ атауға ие болды. Сөйтіп халықтың қалыптасу процесі негізіне аяқталды. Бірақ олар кейбір себептерге байланысты кешеуілдеп барып іске асты. Оған қазақ халқының этникалық құрамына кірген
тайпалардын бирнеше мемлекеттер курамына енгени. Кээбир жеке тарыхый катпаскан бөлчөктөрдүн батыраңкылыгы себеп болду. 14-15 ғасырда көптеген жұрттын көшіп-қонып сыпырласуы орын алды. 15-ші ғасырдың 2-ші жартысы мен 16-ші ғасырда қазақ халқының негізгі этникалық территориясын мемлекет етіп біріктіру халқында қалыптасу процесін аяқтауына тездетті. Оңтүстік Қазақстан мен оңтүстік батыс Жетісудың территориясы баяғыдан бері қазақ халқының құрылып қалыптасуының басты этникалық торабы болды. Онда Қазақстанның ірі екі этникалық қауымдастығы тоғысқан жер жатты. Олар орталық, солтүстік және оңтүстік Қазақстандағы қыпшақ тайпалары одағы мен оңтүстік шығыс Қазақстандағы үйсін тайпалары одағы, бұларға Сырдарияның төменгі ағысы арқылы кіші жүз тайпалары келіп қосылған. 43-ші сұрақ. Кеңес өкіметінің алғашқы жылдарындағы большевиктердің экономикалық саясатын сипаттаңыз. Жалпы осы кезеңдегі большевиктердің саясаты өте аралас болды. Іс жүзінде үш кезеңге бөлуге болады, яғни бірінші бұл азамат соғысына дейінгі алғашқы қайта құрулар болса, екінші азамат соғысы кезіндегі соғыс коммунизмнің саясаты, үшінші азаматтық соғыстан кейінгі жаңа экономикалық саясат және жез. Бірінші кезең негізгі мәселе ұлттандыру, яғни мемлекет меншігіне түрлі мүлік пен ресурстарды көшіру болды. Ұлттандырылған секторларды халық шаруашылығы жоғары кеңесі басқарды. 1917 жылдың 2 желтоқсанынан бастап жер туралы жарлық тек көктемде басталды, бірақ оны қысқа мерзімде өткізу мүмкін болмады. Кейбір аудандарда шаруалар бұл жарықтың ештеңе алған жоқ, әртүрлі аудандарда жер аудару әртүрлі болды. Орталық проблема, яғни қалаларды азық-түлікпен қамтамасыз ету, бұл 1918 жылдың 11 маусымынан бастап қалаларда кедейлер комитеттері, комбеттер құрыла бастады. Олар отрядтарға көмектесуі керек болды. Олар ауқатты шаруаларды құлатып, бұл шаралар кешені халықтың үлкен наразылығын тудырған. Азық-түлік диктатурасы деп аталады. Осыған байланысты комбеттер таратылды. Екінші кезең ішкі саясат күшейтілуде елдің басқаруы соғыс режиміне көшті. Билік толығымен Ленин мен оның кеңесіндегі 1918 жылдың тиесілі болды. Басқару жүйесі қатаң әскерлендірген жұмысшы шаруа қызыл армиясының қатарына жалпы жұмылдыру жарияланды. Яғни 1920 жылға қарай оның саны 5 миллион адамды құрады. Экономикалық саясат және әскери коммунизм саясаты деп аталды. Яғни 1919 жылы 11-ші қаңтарда азық-түлік салымы енгізілді. Шаруаларға белгілі бір мөлшерде азық-түлік мал азығы, егін егуге арналған астық қалды. Қалған астықтың бәрі ақшаға алынды. Сол кезде ақша өз мәнін жоғалтқандықтан іс жүзінде шаруалардың артық нан тегін алынды. Барлық кәсіпорындарда, оның ішінде орта және шағын кәсіпорындардың мемлекет меншігіне алу жеделді. Жалпыға бірде еңбек қызметі енгізілді. Үшінші кезең. Ресей коммунистік партиясының большевиктер 10-ші және РКПБ бағыты өзгерту және жаңа экономикалық саясатқа көшу туралы шешім қабылдады. Жаңа экономикалық саясат бұл басқарудың экономикалық әдістерін бірінші орынға қоятын жаңа әскери коммунизмді алмастыратын саясат. ЖЭС-тің экономикадағы негізгі сәттері қандай болды? Яғни нан және де басқа да өнімдерді еркін саудасына қайтару, шағын және орта өнеркәсіп ішінара денацияциялау жеке меншікке халыққа қайтару болды. Конвенция арқылы шетелдік капиталды тарту кең таралмаған, орталықсандыру клавикизм саясаты құлатылды. Жалпыға бірде еңбек міндеттілігінің жою және жұмыс күші нарығына құру болды. Мемлекет экономикада командалық билікті өзінде сақтап қалды және жерге, ресурстарға және негізгі өнеркәсіп салаларына меншік. 44-ші сұрақ. Қазақ халқының материалдық мәдениетінің дамуын сипаттаңыз, яғни қазақтардың материалдық мәдениеті халықтың шаруашылық өмірінің ерекшеліктерін көрсетті. Дала малшыларының алдыңғы ұрпақтарының мәдениет дәстүрлеріне негізделген. Экономикалық өмір салты, тамақ, киім, олар өмір сүрген табиғи жағдайларға бейімделген. Қазақтардың тұрғын үйлері, үй жабдықтары, киімдері мен тамағы ғасырлар бойы жайылымдар және мал шаруашылығына және көшпелі өмір салтына бейімделді. Олардың бір бөлігі жартылай көшпелілерге, ал жатақтар отырықшы өмірге көшкенге кейін дәстүрлі материалдық мәдениеттің жекелеген элементтері өзгере бастады. Бұл процесс әсіресе өткен ғасырдың ортасында және де соңында болды. Оған себеп қазақтардың өнеркәсіптік өндіріске қызығушылығымен байланысты. Қазақ жұмысшыларының өндіріс жағдайлары мен өмір сүру жағдайлары өзгерген кезде тез жүрді. 45-ші сұрақ. Түрік қағанатының қалыптасу процесі сипаттаңыз. Яғни
түрік сөзі мықты күшті деген мағынаны білдіреді. Билік етушінің ашына әулетіне байланысты айтылды. Кейін олардың қарамағында барлық тайпалардың ортақ атауына айналды. Бұл тайпалардың біраз бөлігі теле деп аталды. Батыс Қытай билеушісі жақын қоныстанған түркілер жайлы дерек жинай бастайды. Олар түрік тарихының ерте кезеңі туралы негізгі білімін көзіне айналды. Қытай деректері бойынша түркілер алғашқыда Қытай шекарасының батысында Алтай тауларының етегінде өмір сүрді. Кейін түрік тайпаларының көсемі Бумынның басшылығымен иеліктерін Хуанке жағалауына дейін кеңейтті. Түркілер Алтайдан Хуанке жағалауына дейін жеткен кезде Бумынның ордасына 545 жылы Қытай елшілігі келді. Осы сәттен бастап түркілер сол замандағы ірі мемлекеттердің бірі ретінде танылып тарих сахнасынан шығады. Қытай елімен бейбіт қарым-қатынас орнатқаннан кейін жужандардың тепкісінен көрген түркілер оларға қарсы бас көтере бастайды. Бумын қаған жужандарға шабуыл жасайды. 552 жылы жужандар әскері талқандалады. Бумын түркі елінің қағаны болып жарияланады. Яғни Орталық Азиядағы жаңа мемлекет түрік қағанаты осылай пайда болады. 46-шы сұрақ. Қазақстан аумағында этногенез кеңістіктерін сипаттаңыздар. Яғни қола дәуірі ол біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтан біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдық. Қола дәуірінде Қазақстан халқының монғолоид элементтерінің қоспасынсыз протоеуропалық нәсіл ұсынған жалпы антропологиялық негіз бар. Темір дәуірі 2-ші, ол сақтар мен ғұндар кезеңі. Біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдық, яғни 5-ші ғасыр өмір сүрген темір дәуірінде монғолоидтік нәсілдің белгілері біртіндеп басым бола бастады. Өткені рулардың шығу тегіндегі нәсілдік және тілдік айырмашылықтарының туындаған күрделі этникалық процесс болды. 3-ші түркі кезеңі бұл 6-ші 13-ші ғасырлар Қазақстанның жергілікті халқын түріктендіру, антропологиялық типін біртіндеп монополияландыру, белгілі бір аумақтарға түрік тайпаларының топтасуы. 4-ші моңғол кезеңі, яғни бұл 13-14 ғасырлардағы моңғолдардың жергілікті тайпалармен ассимиляция процесі жүрді. 5-ші моңғолдан кейінгі кезең, яғни қазақ ханының қалыптасу кезеңі, бұл 15-16 ғасырлар моңғолдарда жергілікті қазақтардың алмасу процесі жүрді. 47-ші сұрақ. Алаш ұлттық идеясының тұжырымдамалық негіздерін сипаттаңыз, яғни алаш негізгі идеялары мынандай базалық ережелер төңірегінде тоғыстырылған. Жер халыққа тиесілі және сатып алу, сатуға жатпайды. Соның ішінде шетелдіктердің болуы жердегі және жер астында барлық байлық халыққа тиесілі болуы тиіс. Өлкенің толық экономикалық дербестігі, Қазақстанның Ресей империясының құрамында болған жылдары қалыптасқан шикізатқа тәуелсіздіктен бас тартуы, қазақ тілдің, мәдениеттің, әдет-ғұрыптың ұлықтылығы. Алаш қайраткерлерінде қазақ жеріне тап болған түрлі халықтардың өкілдері өздерінің қауіпсіз сезінетін ұлттық мемлекет құруы жақтады. Мемлекет дамыған елдердің ғылыми және үздік жетістіктері сүйенуі тиіс, ал дін мен мемлекеттен бөлінбеуі тиіс. 48-ші сұрақ. Дамыған орта ғасырлардағы 10-14 ғасырда түрік мемлекеттерінің геосаяси белсенділігін сипаттаңыз. Яғни қағанаттың шығыстағы саяси ықпалы соншалықты күшті болғандықтан солтүстік Қытай билеушісі солтүстік Цин және де солтүстік Чоу жыл сайын түрік қағанатының алым төлеп ретінде 100 мүжит жібек мата жіберді. Отырықшы тайпалардың байлығын игеруге ұмтыла отырған түріктер Орта Азияға шықты. Эфталиттердің негізгі күштерін 567 жылы Бұхара маңындағы түріктер талқандады. Түріктер олардан 563-567 жылдары толығымен жаулап алды. Түрік қағанаты мен Иран арасында кеспешіліктердің эфталит мұрасының бөлінуіне байланысты басталды деді. Ол шешілмейтін және аштық қақтығысына айналды. 70-ші жылдары түрік қағанаты өз шекараларын Қара теңізбен солтүстік Кавказға дейін кеңейтті. Бірақ 581 жылы түрік қағанатында азаматтық қақтығыстар басталды. 48-ші сұрақ. Ұлы жібек жолының Қазақстан аумағында қалалық мәдениеттің дамуында рөлі. Жібек жолының түрік бөлігінің жандануы мұнда қалалық мәдениеттің дамуына маңызды рөл атқарды. Жетісуда және де Қазақстанның оңтүстігінде ол барлық бірқатар жаңа қалалық орталықтардың пайда болуына ынталандырды. Қалалардың тез өсуіне ықпал етті. Жібек жолы арқылы тасымалданатын жібек пен басқа да тауарлардың бір бөлігі осы қалаларда орналасқан жібек жолының түркі аймағында тарихи ескерткіштерді зерттеушілерді қазу кезіндегі мұнда қайнап жатқан сауданың көптеген материалдық дәлелдері табылды. Сырдарияның ортағасырлық қалаларының зерттеу кезінде табылған заттар халықаралық сауданың маңызды көзі болып табылды. Осындай қазбалардың қатарында Отырардан табылған күміс көмбе жатады. Онда шығыс
Түркістан қалаларындағы кіші Азия, Еуропада қалалардың тиын сарайларын және елден жасалған бұйымдар жатады. Қазба жұмыстар барысында зергерлік бұйымдар, тұрмыстық заттар, ақша табылды. Олардың барлығы дәлел осы қалалық мәдениеттің қарқын дамуын дәлелдейді. Оқушылар, бүгін мен сіздерге 31-ден 40-шы сұраққа дейін жауаптар айттым. Енді келесі видеода 50-ден бастап жауаптар айтатын боламын. Егер де қандай да сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне қалдырып кетіңіздер. Достарыңызбен бөлісіңіздер видеоны.